Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар кеңесінің мерейтойлық отырысына әлемнің 24 елінен өкілдер келген жоғарыда айттық. Осы жиынға Корея Республикасының делегациясын бастап келген елдің сыртқы істер министрі Ким Сун Хан мырза біздің арнаға арнайы сұхбат берген еді. Назарларыңызға ұсынамыз. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесінің құрылғанына 20 жыл толды. Мүше елдердің бірі ретінде кеңестің маңызы және жетістіктері қандай деп ойлайсыз? Менің ойымша осы жылдар ішінде кеңестің жұмысының арқасында Азияда сенім, қауіпсіздік орнату шаралары кеңінен насихатталды. Әсіресе осы аймақтағы қақтығыстар мен шиеленістерді шешуде көп көмегін тигізді деп ойлаймын. Мәселен, ауған студенттерінің Қазақстанда білім алып жатқандығының өзі осы аймақтағы мәселелерді бірігіп шешуге деген белсенді ұмтылыстың белгісі ме деп ойлаймын. Біз барлығымыз бір-бірімізге ұқсамайтын елдердің өкілдері болсақ та, бірігіп жұмыс істеуден жасқанбауымыз елеулі жетістік деген ойдамын. Мерейтойлық сессияға Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңеске мүше 24 елдің делегациясы қатысты. Кездесуде қандай мәселелерге басымдық берілді? 20 жылда кеңеске мүшелердің арасындағы екі жақты сенім нығ орнады деп айта аламын. Басында 16 болса, бүгінгі таңда 24 мүше мемлекет бар. Бұл біздің жыл сайын көбейіп жатқандығымыздың белгісі. Яғни біздің бағдарламаларымыз да дамып, нақты іс-шаралардың саны көбеюі тиіс. Тек екі жақты сенім орнатып қана қоймай, нақты механизмдерге көшуіміз керек. Аймақта қауіпсіздік, тұрақтылық болсын десек, нақты құжаттардан нақты іс-әрекеттерге көшуіміз керек. Сонымен қатар кеңес өзімен өзі болмай халықаралық ұйымдардың барлығымен байланысын нығайтуы керек. Талқылаған ең басты тапсырмалар осы. Ертең Қазақстанға ресми сапармен Корея Республикасының президенті Ли Мён Бак келеді. Қандай іс-шаралар жоспарланған? Қазақстан мен Корей Республикасының екіжақты қарым-қатынасы қарқынды дамып келеді. 10 жылдың ішінде бұл президент Ли Мён Бактың 3-ші ресми сапары. Қазақстан мен Оңтүстік Корея президенттері Балқаш жылу электр станциясының құрылысын іске қоспақ. Сапар барысында тараптар энергетика, өңдеуші өнеркәсіп, жоғары технологиялар салаларындағы ынтымақтастық мәселелерін талқылап, бірнеше маңызды келіссөздер де өткізбек. Қазір әлемдік қауымдастықта Қазақстанның рөлі артып келеді. Қазақстан Корея үшін өте маңызды серіктестердің бірі. Бұл сапардың нәтижесінде елдің ынтымағы арта түседі деп сенемін. Meaningful three time visit to Kazakhstan. Сұхбаттасқаныңызға рахмет. My pleasure. Thank you.